Assalomu bavurlar. Bir bavurumuzun so'rovi bo'yicha bugungi video elektronli sifrli qo'ltangbani uydan o'tirib olib jönünde bo'lmoq. Bu uchun aldымен kompyuterda Enclaver бағдарламасы бар жоғын анықтап алу керек. Yani Enclaver бар болса, тіптен жақсы. Егер Enclaver жоқ болса, onda былай жасаймыз. Іздеу сайтынан іздеу жолағына pki.gov.kz деген жазамыз. Сол кезде міне ашылған мәзірден біз pki.gov.kz сайтына кіреміз. Неке сайт ашылды. Осы жерде Enclaver деген тұрады бастапқы бетінде. Осыны таңдаймыз. Осы мәзірге кіреміз. Содан кейін бізде міне осындай терезе ашылады. Осы жерде бағдарламалардың тізімі, яғни Enclaver Windows 64 бит, 32 бит деп бөлініп тұр. Біздегі компьютерде орнатылған бағдарлама қандай екенін біліп алу керек. Ол үшін кез келген папканы немесе проводникті ашып, мой компьютер мәзіріне барып, мишканың оң жағын басып, свойства деген мәзір кіреміз. Осы жерде мінеке бізде қандай Windows орнатылып тұрғаны көрініп тұр. Яғни бізде 64. Бізге керегі 64 бит болды. Осы бағдарламаның үстіне басамыз. Егер жазылмай жатқан жағдайда осы сілтеме арқылы жаз деген бір шын ашық тұр. Бірақ күтсеңіз өзі ашылады. Неге күттік? Өздерден бірден ашылды. Ашамыз да орнатамыз. Мінекей далее батырмасын басамыз. Содан кейін өзімен автоматты түрде жүреді. Жазады толық. Шамалы уақыт күтеміз. Неке жазылып болды. Жазылғаннан кейін бұл автоматты түрде ашылады бұл бағдарлама. Ендігі мәселе қайтадан іздеу сайтына кіреміз. Осы жерге ECP деп жазамыз. ECP ключ получить онлайн деп жазамыз. Менде енді бұрын жазып жүрген саса сақталып қалған. Неге басым. Осыдан кейін ашылған сайттардан бізге керегі egov.kz получить ECP удаленно. Осыдан кіреміз. Неге бұрышта кейін ашылған терезе бізден неке ин нөмір сұрапты. Ин нөмірін жазамыз. Жеке тұлғаны таңдаймыз. Әрі қарай запрос. Мінеке екінші шарт, екінші қадамға келді. Бұл жерде бізде Enclaver бағдарламасы орнатылған. Нөміріміз базада бар. Егер нөмір базада болмаған жағдайда 1414 телефонына қоңырау шалып, базаға тіркетіп алуыңызға болады. Егер біз ары қарай бастық. Келесі сайтқа өткізді. Осы жерге телефон нөмірін жазамыз. Неге жазды? Получить код дейді. Яғни құпия сөз алу. Басамыз. Бізге ал телефонға хабарлама келді, SMS. Сол хабарлама келген құпия сөзі осы жерге жазамыз. Содан кейін бізге келесі сайтқа өткізді. Бұл жерде бізде штрих-код шығып тұр. Егер компьютерде орнатылған бейне бақылау камерасы болса, бұндай болмас еді. Осы жерден түгел суретке түсіре беруге болады. Бұл жерде енді бізге керегі ұялы телефон. Яғни ұялы телефонның камерасын пайдалануға болады. Ұялы телефоннан фотоаппарат ашамыз, штрих-кодты түсіреміз. Сол кезде бізге сілтеме береді. Сол сілтемеге өтеміз. Қазір көрсете кетеміз. Мінеке, ұялы телефоннан фотоаппарат таңдаймыз да, төменде сол жақ бұрышында тұрған мәзірге кіреміз. Мінеке, түсірдік. Жалғастырамыз. Яғни бұл жерде бізге ұялы телефонның бейне бақылау камерасын пайдалануға мүмкіндік береді. Міне запуск камеры. Сәл күтеміз. Мінеке камера шықты. Начать деген батырманы басамыз. Қозғалмай тұрыңыз дейді. Доңғалақ сызыққа басыңызды келтіріп тұрасыз, сыйғызып. Жақында дейді. Тағы да күтеміз. Түсіріп жалды. Загрузка и обработка видео.
2 сәтті аяқталды дейді. Проверка успешно завершена, яғни тексеру сәтті аяқталды. Ендігі мәселе бізде компьютерге қайта барамыз. Шамалы күтеміз. Бізге уже доступ берді, яғни ары қарай келісемін деп разрешить батырмасын басамыз. Бізді басқа порталға өткізеді. Төменнен белгілеймізді, келісемін деп басамыз, подтвердить. Ары қарай төменге электронды поштамызды жазамыз. Электронды поштамызды жазғаннан кейін астына өтініш беруді таңдаймыз. Осы кезде бізде дербес компьютерден сақтайтын орынды сұрайды. Яғни жұмыс алаңынан кез келген жаңадан папка ашып, атын ETSP деп жазып қойсақ болады. Енді қалағандарыңызша жазсаңыздар болады. Мен мысалы ETSP A деп жазып қойайын. Осы папканы таңдаймын да, астында выбрать папка деген бар, соны басамыз. Растаймыз. Деге жерде енді міне осындай мәзір ашылады. Төменгі жағында сертификаттарды жүктеу батырмасын басамыз. Осы жерге құпия сөз жазамыз, яғни бір үлкен әріп, бір кіші әріп және сан болу керек. Міндетті түрде әріптер латын әріпімен жазылады. Кемінде 5 әріптен кем болмау керек. Жазамыз да. Келбаса міне сертификат жүктелді. Әлгі ETSP деген папкаға кірейік. Мінеке 2 сертификат тұр. Осылай бауырлар, бір бауырдың өтініші бойынша жасаған болатынбыз, бәлкім керек болар. Келесі видеоларда жолыққанша аман саулықта болайық.